Армысың қазақ елі. Мен Зубайда Сидахметова, азаматтық белсенді. Мен билікке қоятын үш талабым бар. Бірінші, парламенттік республика құрылсын. Екінші, 200 миллиард ақш доллары елге қайтарылып, халыққа таратылсын. Үшінші, саяси қуғын тоқтатылсын. Саяси тұтқындарға бостандық. Қазіргі уақытта биліктің өзі сұмдық заңсыз әрекеттерге баруда. Сонысымен Дулат Ағадил және Аманбике Хайролланы өлтірге дәлел болып отыр. Міне қараңыз. Бірінші. Белсенділер және желіде челлендж жасаған қарапайым азаматтардың үйіне жай азамат киімінде формасы жоқ карантин уақытында түптеп-түптеп бас салып келіп полиция бөліміне жүруге бұйырады. Екінші. Одан басқасы сол азаматтардың үйіне үш адамнан артық болып келеді. Үшінші, жай ғана Астана қаласынан азаматы Кенжебек Өміржановты полиция қызметкерлері заңсыз қудалап соққыға жыққан. Төртінші, еліміздегі ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев шындықты жасыруда. Ол коронавирус туралы ақпаратты берілмейді деп халықты білместікте мағлұматсыздықта ұстап отыр. Бесінші, тағысы. Халықты әдейі 42.500 теңгені сұратып, алақан жайғызып қойды. Ол үшін қаншама адам үйінен еріксіз шығып, акиматқа құжат тапсыруға баруға мәжбүр болады. Осылай, билік жазықсыз адамдарды коронавирус жұқтыру қауіп қатеріне итеруде. Қара қазақты жойып, қара Қытайды кіргізуге жобасы бар ма сонда? Алтыншы, заңсыз бұйрық беріп отырған Назарбаевтың өзі арнайы қабылдау орнында спецприемнікте отыруы керек. Сонымен бірге Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Ішкі істер министрлігі, полиция қызметкерлері және ұсақ түйек жандайшаптары отырсын. Жетінші, қазіргі уақытта билік карантинге қарамастан Рейхерд Романды, Егінбаева Кербезді, Қайсар Ерсейітті, Молданимов Диасты, Мұқатова Динараны, Дана Жанайды, Медет Арыстановты, Кенжебек Өміржановты, Алтынай Түксикованы құдалауда. Бұл азаматтар елім, жерім деп шындықты айтуда. Халық сол шындыққа өздерінің көзін жетіп отыр. Сегізінші, осылай амалсыздан мұң мұқтаж жын Қазақстан Республикасы құзырлы органдарына жеткізіп, ешқандай нәтиже таба алмағандықтан бір адам көшеге шығады. Бұндай адамдар көп. Мүддесі бір адамдар ортақ салаға, бір арнаға келіп табысады, қозғалады. Осылай ешкім ойланбастан, өз еркімен, ешкім басқаруынсыз көше партиясы туылды. Бүгінгі көше партиясы ол ұлттық халық қозғалысы болып танылды. Құрметті қазақстандықтар, билікке наразылық білдіргендер, білдірмесеңдер білдіресіңдер, әлі көресіңдер. Халқым, елім, жерім, атамекенім, отаным деген азаматтар біргейік. Алға көше партиясы, алға Қазақстан!